Универсиада тек спортшылардың жаңа рекордтармен ғана есте қалмайды. Қала халқы мен туристерге арналған таң ғажайып тамаша мәдени шаралар менде тамсандырмақ. Ұйымдастырушылар концерт залдары, театр мен кітапханалар 20-шы қаңтардан бастап келушілерге есігін айғара ашпақ. Қаладағы ірі театрлар 20 күн бойы түрлі классикалық деңгейдегі қойылымдарды сахналамақ. Шетелдік туристердің қазақ салтымен танысып, кең дастарханынан дәм татуына мүмкіндік жасалады. Сонымен қатар республика сарайының алдында универсиада жеңімпаздарына құрмет көрсетіледі. Шоу-бағдарламалар барысында еліміздің өнерпаздары әннен шашу шашса, акробаттар мен бишілер де көптің көңілін көтеруге күш салмақ. Один из крупных проектов – это этнофестиваль Алатау Алабы. Ірі жобалардың бірі Алатау Алабы фестивалі. Бұл жобаның мақсаты келген қонақтар мен спортшыларды дәстүр салтымыздағы ерекше көріністермен таныстыру, шеберлік сабақтарын өткізіп, ұлттық тағаммен тамсандырып, ұлтымызға тән ойындарды көрсету. Ал алаңда өтетін күнделікті салтанатты жиын барысында көрермендер универсиада 2017 дауысы байқауына қатысады. Сонымен қатар қоғамдық қорлардың ұйытқы болуымен сурет салу қаланың келбетті жерлерімен көрікті табиғатымызды кескіндеуден де байқаулар өткізілмек.